Маңғыстау облысында қызыл кітапқа енген аң құстар жойылып кетудің сәлі алдында тұр. Мәселен, соңғы 10 жылда үстірттегі киіктердің саны 22 есеге, арқар 8, ал қарақұйрықтың саны 2 есеге дейін кеміп қалған. Ең қызығы, табиғи фаунаның бұлайша сиреуі оларға аяусыз аңшылық жасайтын адамдардың кесірінен екен. Шұғыл түрде тиісті шара қолданбаса, сирек кездесетін жануарлардан мүлдем айырылып қалуымыз мүмкін. Осылай деп шырылдаған табиғат жанашырлары заңсыз аң ататындарға қарсы арнайы шараны бастады. Соңғы санақ бойынша Маңғыстау өңірінде 2000 ғана киік қалған. Ақбөкендердің күрт азаюына адамдар кінәлі. Осылай деген қолдау экология орталығының мамандары қаскөйлерге қарсы күресуге көшті. Аймақтағы жастардың қолдауымен киікті бірлесіп сақтайық шарасын жүргізуде. Осы науқан аясында Бейнеу, Мұнайлы аудандары және Ақтау қаласында плакаттар жапсырып, яғни қылмыстық жазаға тартылатындығы жөнінде осындай заңсыз сауда жасағандарға. Сонымен қатар осы плакаттар жапсырылған жерлерде 3-4 күннен кейін біз байқадық, кейбір плакаттарды біреулер әдейі алып тастаған. Яғни бұған қарсы құзырлы органдар араласпаса, киіктерді жоғалтып алу қаупі бар. Елімізде киіктің мүйізін, етін саудалауға, оны тасымалдауға қатаң тыйым салынған. Заң бұзғандар 6 миллион теңге айыппұл төлейді, не 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Осыған қарамастан өңірде киік мүйізінің саудасы қызып ақтыр. Киіктің мүйізін сатып алам деген мынадай хабарландыруларды кез келген бұрыштан кездестіруге болады. Киіктің мүйізін нешеден аласыздар? 4 мыңнан. Ау? 4 мың теңгеден. Біреуі 4 мың теңге ма? Үш мүйіз неше болады? Киіктің үш мүйізі? 12 мыңға дейін болады да, көрейік. Өңірде киіктен басқа арқар, қарақұйрық пен құландарға жойылып кету қауіп төніп тұр. Соңғысының тіпті 10 шақтысы ғана қалған. Бұл мәселе аймақ басшыларын да алаңдата бастаса керек. Сирек кездесетін аң құстарды сақтап қалу үшін қазынадан қомақты қаржы бөлініп, жергілікті деңгейдегі 7 бірдей ерекше қорғалатын аумақ құрылды. Үстірттің оңтүстік, батыс және солтүстік батыс бөлігінде жалпы Маңғыстау облысына қарасты үстірттің шыңдарының барлығы қазір ерекше қорғалатын аймаққа айналды. Қазіргі мезгілде мінекей 70-ге жуық адам осы үстірттің шыңдарын күзетеді. Ал бағалы құстар болса тоққа түсіп қырылып жатыр. Былтыр арнайы рейд жүргізген Ресей мен Қазақстан ғалымдары электр бағаналарының түбінен 200-ге жуық қанаттының өлексесін тапқан. Экологтар жауапты мекемелерді мәселені бірігіп шешуге шақырып отыр. Желілер талапқа сай жабдықталмаса, қызыл кітапқа енген құстар сұғанақ аңшылардың торына емес, электр бағандарына түсіп ажал құша бермек. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, қорытынды жаңалықтар, Маңғыстау облысынан.